Барлықтарыңызға сәлем. Бүгін біз осындай ерекше болып шығатын таяу шығыс елдерінің ең сүйікті тағамдарының бірі люля кебаб жасаймыз. Бұл тағам өте керемет болып шығады және құрамына өте көп заттарды қажет етпейді. Бізге бар болғаны фарш керек, пияз, чеснок, әртүрлі дәмдеуіштер және тамақтың сочный болып шығу үшін осындай мен құйрықтың майын қостым. Сіздер кез келген майды қосып жасасаңыздар болады. Ендігіде ыдысымызға фарш пен құйрық майды саламыз және оның үстінен блендерден езілген пияз бен чеснокты қосамыз. Мен бүгін дәмдеуіштерге кориандр, фаршқа арналған дәмдеуіш, қара бұрыш, қызыл бұрыш және тұз алдым. Осының барлығын қосып, жақсылап қолымызбен қатты езіп прям араластырамыз. Және де пияз туралы айта кетейін. Пиязды негізі классикалық рецепт бойынша өте ұсақ қып турау керек. Блендерден езсе, ол жаңағы таяқшадан түсіп қалады люля кебаб. Сондықтан егер де сіздер шашлық қылдырып пісіретін болсаңыздар, міндетті түрде жай турап салыңыздар. Люля кебабқа арналған фаршымыз біздің біркелкі болу керек және оның арасында ауа болмау керек. Сондықтан оны осылай қатты езіп, ең соңында видеодағындай әдісті қолданамыз. Осылай фаршты басқа ыдысқа осылай қатты ұрамыз. Сол кезде оның арасындағы керек емес ауалар шығып, біздің қазір шпажкамызда жақсы тұратын болады, түсіп қалмай. Біздің люля кебабымыздың фаршы осылай дайын болды. Енді осыны өлшеп алып шпажкаларға орнатамыз. Менде примерно 85-90 граммнан шықты. Және айта кететін өте маңызды ақпарат, люля кебабты осылай жасап жатқанда духовкамызды 10 минут бұрын 250 градусқа, яғни ең жоғары температураға қосып қоямыз. Міндетті түрде. Содан соң температураны 220-230 градусқа азайтып, 20-25 минут пісіреміз. Міне біздің осындай керемет, сочный, өте дәмді, ерекше болып шығатын люля кебабымыз дайын болды. Қазір мен оның дәмін көремін. Иісі деген керемет. Арасында майлары көрініп тұр. Ушыл прям күшті шығыпты. Мен алдында жасағанда без жира сделала. Ушыл прям. Мынандай люля кебабты мен ешқашан жеп көрген емеспін. Кафелерде жеген маған ешқашан ұнамайтын. Қатты тығыз болып шығатын. Жирмен обязательно істеңіздер. Супер, прям сочный оған. Майдың арқасында өте сочный болып шыққан. Керемет. Міндетті түрде жасап көріңіздер, мен қараңыздар, уже қаншасын жеп тастадым. Керемет шықты. Осы тағамды осы рецепт бойынша дайындауларыңызға кеңес беремін. Міндетті түрде дайындап көріңіздер.